Қазақ киносының қоржыны тағы бір туындымен толықты. Бұл жолы Ермек Тұрсынов «Дүйім жұртты шарақшы» фильмімен қуантпақшы. Жалпы кино екінші дүниежүзілік соғыс кезінде кино аппарат сыйға алған солдат туралы. Толығырақ тілші тарқатады. Бұл фильм марқұм актер, Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі Меңтай Өтепбергеновтің идеясына құрылған екен. Басты рөлде өз ойнауы тиіс еді, алайда актер киноға түсіп үлгермеді. Сондықтан жауапты рөлге адам таңдау оңай болмады. Түсірілім тобы 2000 үміткердің ішінен Мұратжан Мұқажановты лайықты деп санайды. Машиналарды алып келді, өрт сөндіретін. Сонымен жаңбыр жасады. Сонда жаңбыр суық болды. Сонда ана костюм киетін адамдарға мен тапсырып қойдым. Бір дубляж бітке бір түсірілім біткеннен кейін жүгіріп келіп мен көрпемен қамтып түгел қымтап ойбой мынаңыз ұят қой, мен былай да жылаймын, жоқ сіз ауырмаңыз керек дейді. Сондай бір дүниелерді бастан кешірдім. Бұл фильмнің әлемдік тұсаукесері 22-ші Шанхай халықаралық кинофестивалінің аясында өтті. Фильмде басты рөлді сомдаған актер Мұратжан Мұқажанов Киношок фестивалінде кино өнеріне адал кейіпкердің образын көркем сомдаған үшін Қазылар алқасының дипломымен марапатталды. Одан тыс Ермек Тұрсыновтың туындысы Алтын глобус жүлдесіне үміткерлер қатарынан көрінді. Осы фильм енді түсірілгенде Мажарстандан бастап, Венгрия, Будапештен бастап, Хоргосқа дейін, Қорғас, Алматы облысындағы жерлерінде әдемі аймақтарда түсірілген. Енді менің ойымша жақсы фильм болып шықты. Енді бұл фильм үшін біз ұялмаймыз. Жалпы туынды екінші дүниежүзілік соғыс кезінде киноаппарат сыйға алған солдат туралы. Соғыстан соң елге оралған ол, қартайған шағына дейін ел аралап, киноаппаратпен ескі фильмдерді көрсетумен айналысады. Фильм 23 қаңтардан бастап көрермен назарына ұсынылады. Бірлік Берікұлы, Дәурен Жұрхабаев, хабар.